Сәлематсыздар ма, құрметті оқушылар? Мен сіздерге 6 сынып қазақ тілі пәні бойынша бейне сабақ ұсынамын. Сабақтың тақырыбы кітапхана мен кітаптың маңызы, оқу мақсаты, мәтіннен негізгі және қосымша ақпаратты, көтерілген мәселені анықтауға бағытталған нақтылау сұрақтарын құрастыру. Жаңа сабақты бастамас бұрын, оқушылар арасында жайлы психологиялық ахуал тудыру мақсатында WhatsApp мессенджері арқылы «Мен саған тілеймін» деп көп нүктенің орнына өзара жылы лебіздерін жазып білдіреді. Жаңа сабақты бастаймыз. Бірінші тапсырмада дауыстап ойлау әдісі арқылы мәтін мазмұнымен танысамыз. Жақсы кітап жан азығы. Кітап адамзат баласының баға жетпес асыл құндылығы. Білімнің биік белестеріне жетелейтін де кітап. Француз жазушысы Дени Дидро адамдар кітап оқуын қойса, ойлауын да қояды деген. Ал дана халқымыз кітап қазына деген. Кітап оқыған адамның ақыл ойы, білім парасаты кітап оқымаған адамға қарағанда әлде қайда жоғары болады екен. Олар қоғам өміріне белсенді араласып, үнемі ізденісте жүретін көрінеді. Мұны ғалымдардың зерттеулері де растап отыр. Бүгінгі жастар бос уақытында немен айналысады? Көзіміз көріп жүргендей, олардың көпшілігі түрлі әлеуметтік желілердегі, ғаламтордағы жаңалықтармен танысып, жұлдыздардың жеке парақшаларын ақтарумен уақыттарын өткізіп жатыр. Бұл әрине көңілге кірбің ұялатады. Уақыттарын өздеріне керексіз дүниелерге арнағанша, кітап оқуға жұмсаса, құба-құп болар еді. Бүгінде кітап оқу үшін бар жағдай жасалған. Кітапханаға бармай-ақ ғаламтордан оқу мүмкіндігі пайда болды. Оқитын кітабын телефонға жүктеп алып, кез келген жерде, кез келген уақытта оқуға болады. Тек кітап оқуға деген ықылас болса болғаны. Мәтін бойынша берілген сұрақтарға жауап береміз. Бұл тапсырма смайлик жолдау әдісі арқылы бағаланады. Екінші тапсырмада буклет әдісі арқылы төмендегі мәтін мазмұны бойынша ақпаратты жинақтап, ең маңыздыларын ұсынады. Берілген кестедегі бағандарға сәйкес тиісті ақпаратты жазуымыз қажет. Бұл тапсырма комплименттер жаңбыры әдісі арқылы бағаланады. Үшінші тапсырмада еркін микрофон әдісі бойынша оқылым мәтініндегі негізгі ойды білдіретін сөйлемдерді іріктеп алып, сол сөйлемдердің мазмұны бойынша сұрақтар құрастырамыз. Бұл тапсырмада оқушы бағдаршам әдісі бойынша өзін-өзі бағалайды. Егер тапсырма орындау барысында ештеңе түсінбесе, қызыл түсті, орташа деңгейде түсінсе, сары түсті, толық түсінсе, жасыл түсті белгілейді. Сабақ соңында 2 жұлдыз 1 тілек әдісі арқылы кері байланыс орнатамыз. 2 сәтті орындалған сабақ кезеңін, сабақ барысында қиындық тудырған нәрсе немесе бір ұсынысты жазамыз. Үйге берілетін тапсырма. Кітап ақылды қуаттандыратын құрал деген тақырыпта
ой толғау жазу. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға үлкен рахмет. Әр тапсырманы орындау барысында сәттілік тілеймін.